Отан алдындағы борышыңды өтеу әрбір ер азаматтың парызы. Осы ұстаныммен өңірдегі 390 жас наурыздан бастап әскерге аттанды. Мақсат елдегі әскери құрылымдарды жас сарбаздармен толықтыру. Дегенмен бұл жұмыстар әлі де жалғасып жатыр. Облыстық қорғаныс істері жөніндегі департамент мамандарының мәліметінше, аймақта еліміздегі шекара қызметіне қажетті 140 сарбаз жасақталған. Ал ендігі әскерге шақырылатындар республиканың әр өңіріне жіберілмек. Алматы қаласы, Араз қаласы, сонымен бірге Аягөз, Сарыөзек, Өскемен, Семей қалаларына, сол Орал, Ақтау, былай айтқанда Қазақстан барлық қалаларында әскери бөлімдер бар, соларға тағайындалған бойынша жібереміз. Сонымен қатар ұлттық ұлан мен төтенше жағдайлар қызметіне сарбаздар жіберу де жоспарда бар. Алдымызда 9 команда бар. Одан кейінгі мемлекеттік төтенше жағдайлар қызметіне 28 сарбаз, сонымен бірге ұлттық ұланға 60 адамды жіберуге жоспарлануда. Әскерге баратын жастар үшін қосымша жеңілдіктер қарастырылған. Бірінші кезекте егер несиесі бар болса, оны ай сайынғы төлеу мерзімі 1 жыл 1 айға уақытша тоқтатылады. Аталған мерзімде берешек сумманың өсіп кетпеуіне мемлекет кепіл болады. Ал әскерден келгендер жұмыс іздеп тарықпайды. Оларды дер кезінде жұмысқа орналастыру жоспарда қарастырылған. Нұрболат Қуантайұлы, Мержан Аманжолов, Ақтөбе телеарнасы.